Врай Алтынсарин атындағы орта мектебінің бастауыш сынып мұғалімі Имекенова Зәуреш Құсбекқызы. Бірінші сынып математика, онлайн сабақ. Сабақтың тақырыбы ақша, теңге. Сабақтың мақсаты 1 теңге, 2 теңге, 5 теңге, 10 теңге, 20 теңгелік монеталармен әр түрлі амалдар орындайды. Қазақстанның ұлттық валютасы теңге жайында түсінік қалыптастыру, ақша, монета ұғымының мағынасын ашу, теңгелік монеталарды бір-бірінен ажырата отырып сипаттау, ақшаның адам өміріндегі маңызын түсіндіру. Ой қозғау. Ол үшін мына сөйлетке назар аударайық балалар. Адамдар қайда жүр? Олар дүкенге не үшін келеді? Дүкендегі заттарды сатып алу үшін адамға не керек? Ақшаның қандай түрлерін білесіңдер? Ал, сен дүкеннен қандай зат сатып аласың? Сен білесің бе? 15-ші қараша теңге күні. Теңге Қазақстанның ұлттық валютасы. Әр мемлекеттің өз валютасы бар. Бірінші тапсырма. Заттарды сатып алу үшін металдан жасалған ақша монетаны қолданамыз. Монеталармен танысады, оларды салыстырады. Екінші тапсырма. Дүкен ойыны. Затты сатып алу үшін теңгенің қай монеталарын қолданатынын тауып айтады. Келесі оқулықпен жұмыс. Оқулығымыздың 78-ші және 79-ші бетіне назар аударайық. Сен монетаның не екенін білетін боласың. Монеталардың түрлерімен танысасың. Ақшаға қажетті заттарды сатып алуға болады. Заттарды сатып алу үшін металдан жасалған ақша монетаны қолданамыз. Монеталар. Мына жердегі балалар монеталарға назар аударайық. Оларды салыстырайық. Құны ең төмен монетаны тап. Бұл жерде құны ең төмен монета 1 теңгелік екен. Енді құны ең жоғарғы монетаны табайық. Ең құны жоғары монета 20 теңге екен. Ендеше осы монеталарды салыстырайық. 1 теңге кіші 2 теңгеліктен. 5 теңге кіші 10 теңгеден. 20 теңге үлкен 10 теңгеден. Монеталарды салыстыр. Қатар тұрған монеталарға қара, оларды салыстыр. Сен не байқадың? 1 теңге кіші 10 теңгеден. 5 теңге тең 5 теңгеге. 5 теңге кіші 20 теңгеден. Келесі тапсырмамыз шығарып көр. Сурет бойынша мысалдар құрастыр, оларды шығар. Бірінші 1 теңгеліктен 2 тұр, ол 2 теңге. 1 теңгеліктен 3 тұр, ол 3 теңге. 1 теңгеліктен 1 тұр, ол 1 теңге. Ал енді қосамыз, 2-ге 3-ті қосамыз, оған 1-ді қосамыз. Барлығы қанша теңге болады? 6 теңге болады. Қалған тапсырманы өз бетімізше орындаймыз. Келесі орындап көр. 2 теңгенің жартысы қандай теңгені құрайды балалар? Жақсы. 10 теңге мен 20 теңгенің жартысын тауып көрейік. Дәптермен жұмыс. Дәптеріміздің 73-ші жұмыс парағына шайық балалар. Монеталы гүлдер. Монеталарды тап. Мына гүлдерге мұқият қара. Онда монеталар жасырылған. Гүлдерде әр түрлі монеталардың нешеуі жасырылғанын сана. Жауаптарын бос төргіздерге жаз. Кәне өз бетімізше орындаймыз. Келесі тапсырма 74-ші жұмыс парағы. Монеталар. Монеталарда бейнеленген сандарды өсу ретіне қарай оларды бір сызықпен жалғастырып қос. Бір теңгелік монетадан баста. Кәне бастаймыз балалар. Келесі тапсырма берілген заңдылықты сақтап монеталарды орналастыр. Бұл жерде балалар монеталар бірінші өсу ретімен екінші бағанда кем өретімен. Осы сабағымызға байланысты, кері байланыс. Теңгелік монеталарды өсу ретімен ата. 1 теңге, 5 теңге, 10 теңге, 20 теңге. Теңгелік монеталарды кем өретімен ата. 20 теңге, 10 теңге, 5 теңге, 1 теңге.
10 теңге мен 20 теңгені бірге алса, қанша ақша болады? Қазақстан теңгелерін қандай белгілері бойынша салыстыруға болады? Үй тапсырмасы. Мына сызбада есептің шарты сұрағы берілген. Енді біз сызба сызу арқылы есептің жауабын шешуін табамыз.